Түркістан облысы әкімінің орынбасары Арман Сабитовтың қатысуымен облыстық қоғамдық денсаулық басқармасының кеңейтілген алқа отырысы өтті. Денсаулық сақтау саласындағы негізгі нәтижелер туралы Түркістан облыстық қоғамдық денсаулық басқармасының басшысы Марат Башимов баяндады. Кеңейтілген алқа отырысында Түркістан облысының санитариялық эпидемиологиялық бақылау департаментінің Қазақстан Республикасы денсаулық сақтау министрлігі медициналық және фармацевтикалық бақылау комитетінің Түркістан облысы бойынша департаменті және әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры коммерциялық емес акционерлік қоғамының Түркістан облысы бойынша филиалы қызметтерінің 2021 жылға есебі де тыңдалды. Жиналыста халықтың денсаулығын нығайту, өмір сүру ұзақтығын ұлғайту, инфекциялық аурулардың алдын алу, өлім жітімді азайту, медициналық оңалтумен қамтуды ұлғайту, міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесіне тарту, қызметкерлердің біліктілігін арттыру мен қайта даярлауды өткізу, қызметтерге біргелкі шекті баға, штаттық құрылымды қайта қарау, құрылыс және күрделі жөндеу жұмыстарының жүргізілуі, үздік номинация иегерлері, медициналық қызметтердің қол жетімділігі мен сапасын жақсарту, ауруларды диагностикалау мен емдеуде инновациялық технологиялар мен дербестендірілген тәсілді енгізу мәселелері қаралды. 2021 жылы 18 денсаулық сақтау нысанына күрделі жөндеу жүргізілді. Сонымен қатар ауыл ел бесігі аясында жалпы сомасы 1,5 миллиард теңгеге 11 медициналық пункттердің салынуы жоспарлануда. Қалалық және аудандық деңгейдегі медициналық ұйымдар 100% интернетке қол жетімді. Цифрландырумен толық қамтамасыз етілген. Облыста Даумет көмек медициналық ақпараттық жүйесі жұмыс істейді. Жедел жәрдем парк көліктері 96%-ға жаңартылған. 2021 жылы жалпы 525 техника, оның ішінде 34 тана вакцина сақтауға тоңастықыш, анестезиология және реанимация бөлімшелерін жарақтау мақсатында 392 дана және ана мен бала бөліміне 96 дана медициналық техника, одан бөлек офтальмологиялық операцияға арналған 2 дана микроскоп қондырғысы сатып алынды. Бүгінде Түркістан облысында эпидемиологиялық жағдай тұрақты. Облыста коронавирустық инфекциясы бар науқастарды емдеуге жатқызу үшін 900 инфекциялық төсек орны ұйымдастырылды. Облыс аумағында 150 екпе қабылдау бекеті жұмыс істейді. Бірінші компонентпен 1,047,216 адам вакцина салдырды, ал екінші компонентін 1,044,883 адам қабылдады. Ревакцинацияны 371,897 адам алды. Pfizer вакцинасын егу бойынша да жұмыстар қарқынды. Қорытындылай келе алқа отырысы соңында облыс әкімінің орынбасары басқарманың қызметіне оң баға беріп, медицина саласына жауапты басшыларға нақты тапсырмалар берді. Елдің денсаулығын сақтау бағытындағы жұмыстарды күшейтуді тапсырды. Мөлдір Бәкір, Наскен Скандар, Ербол Махашев, жаңалықтар.